Енді біз нан менен майды қалай жейміз? Ортадағы себеттен нанды алып, тістеп жеуімізге болмайды. Жалпы орыстарда өте жақсы сөз бар. Обезьяна откусывает, человек отламывает дейді. Демек, ортадағы себеттен нанды алып, біз нан салатын тарелкамызға нанымызды саламыз. Содан соң осы өзіміздің тарелкамыздың ішінен алып, нанымызды жейтіндей, аузымызға сиятындай ғана етіп бөліп, аузымызға салып жейміз. Ортадағы ыдыстан майды қалай аламыз? Алып, біз толығыменен нанға жағып жей алмаймыз. Алдыменен біз өзіміздің ыдысымызға қондырып, енді осы жейтін нанымызға ғана, аузымызға сиятындай етіп қана кішкентай ғана тілім алып, сол бөлікке майды жағып жей аламыз.